Ұлттық валюта еліміздің экономикалық егемендігінің тетігі. Қазақстан қаржыгерлері қауымдастығы кеңесінің төрағасы Мағжан Әуезовтің пікірі осыған саяды. Оның айтуынша, бүгінгі мерекенің тек қаржыгерлер үшін ғана емес, бүкіл халық үшін маңызы жоғары. Ал тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай 10 мың банкноттық жарық көруі де кездейсоқтық емес. Бүгінгі шара тек экономиканың бет-бейнесін емес, еліміз егемендік алған ширек ғасырдан берге Қазақстанның қалыптасу кезеңі мен қарыштап даму жолын бейнелейді. Осы уақыт аралығында біз елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастауымен көптеген жетістіктерге қол жеткіздік. Сол себепті тұңғыш президенттің жаңа банкнотта бейнеленуі тарих үшін ерекше естелік болары анық.